Түркістан облысы Отырар ауданының шаруалары егістікке тамшы су таппай зар болып отыр. Бес бірдей ауылдың диқандары жаздың басында көп көткен каналдарды күзетіп күн өткізуде. Бір ғана Талапты ауылына қарасты 220 гектар алқап қазір қурап барады. Тез арада тіршілік көзі жетпесе 200 миллион теңгеден артық шығынға бататын түріміз бар дейді диқандар. Осылай деп шырылдаған шаруалар ағын судан азап татқызған аудандағы Қаз Сушар мекемесінің басшылығын кінәлейді. Мынау Шатоғыз каналы Талапты ауылы құрылғалы осындағы алқапты суару үшін арналған екен. Әу баста судың көптігі соншалық тіпті арнасын асып жығылатын еді дейді жергілікті жұрт. Ал бірақ соңғы 2 жылдан бері каналдың суы тартылғаны соншалық тіпті батпаққа айналып барады. Тартылып қалған атыздың түбіндегі шалшық су төрт түліктен артылмайды екен. Канал басына келетін тіршілік көзін су шаруашылығының басшысы туыс таныстарына бөліп береді дейді көпшілік. Соның кесірінен арықтың бел ортасынан төмен қарай орналасқан алқаптарға ағын су жетпейді деп жыларман. Каналдың бойында 200 гектар жер бар. Су ішпегені қанша оның қауындары қалды, жүгерісі қалды. Қазір енді соғыстан кез келді. Әлі шашақтан шығарған жоқ, соғы қалды. Су ішпеген. Бірінші су ішпеген. Ерте көктемде диқандар Қаз Сушар мекемесінің аудандағы өкілдігімен келісім жасасып, рұқсатын алған, тіпті тұтынатын тіршілік көзі үшін ақысын да төлеп қойғанбыз дейді. Ауыз суды алқапқа жеткізетін арнайы су тартқыш құрылғыны да әрқайсымыз сатып алып, канал бойына орнаттық. Бірақ бәрі бекер деп ашынып отыр. 20 миллион кредит алғам. Бала шағам ауызын жырып, Өзбекстаннан өзбектер диқан әкеп егіп жатыр. Көктемде бізге әкімшіліктен тапсырма жер егіңдер. Екпесең жеріңді ақ қояды. Ексең міне каналда су жоқ. Мал ішетін суы мәдір. Мал келсе каналдан қуамыз, диқандарымыз қуады. Әйтеуір қауымыз ексін деп. Қазір менің қауыным 75 күнде пісіп өрік. Қазір 60 күн болды. Бір тамшы су барған жоқ. Талапты ауылындағы егістіктің жағдайы қазір өте нашар. Мәселен мына жүгері алқабы қазір тамыз айы болса да тамшы су көрмепті. Сондықтан 20 гектар алқаптың тең жартысы қурауға шақ тұр. Каналға келуі тиіс су Арыс өзенінен алынуы керек екен, бірақ оны тартатын 9 насостың тең жартысы істен шыққан. Кеше ғана жөндеуден өткен құрылғылар сапасыз дейді көпшілік. Бұны мойындаған су шаруашылығының басшысы бірінші кезекте ауданда ағын су тапшы деп ақталды. Жоқ суды қайдан алып береміз мысалы? Мен басшылықтарға барам, қолым жаям, олар да қолын жаяды. Қаяқтан енді источник жоқ қой. Арыс өзені үзіліп қалған. Бұндай бізде табиғат қой, бұл табиғи құбылыс қой. Көпшілікпен сөз бұйдаға келген басшы ауылдағы алқапқа ақыры су жеткізіп беретін болды. Бірақ тек 10 күнге ғана. Дегенмен шаруалар мәселені түбегейлі шешіп беруді сұрайды. Мақсат Жақсыбайұлы, Информбюро, Түркістан облысы.